Саламатсыздар ма окуучулар, 7-чи сынып алгебра китабынын 6008-чи эсебин чыгарабыз. Бөлчөктү алдымен кыскартып алып, мээнин табыңдар дейт. Алдымен кыскартабыз, одан кийин кайтабыз. А мен бунун берилген мээнин коюп чыгарабыз. Ягъни, биринчиси 6008, биринчи эсеп 15а квадрат минус 10аб бөлүнген 3аб минус 2б квадрат. 15 пен 12 де. 5-ке бөлінетіндіктен біз жақшаның алдына 5-ті шығарамыз, және де екеуінде де а бар болғандықтан жақшаның алдына а-ны шығарамыз. Сонда бізде жақшаның ішінде қалады, 15-ті 5-ке бөлсем 3, а квадраттың асы шығып кетті, асы қалады, минус 10-ды 5-ке бөлсем 2, а жақшаның сыртына шықты, б қалады. Бөлімінде екеуінде де б бар, сондықтан біз бұны шығарамыз, жақшаның ішінде қалады, 3а минус 2б. 2-у қысқартылады, сонда қалады, 5а бөлінген б. Енді біз қайтеміз, аның орнына минус 2-ні қоямыз. 5 көбейтілген минус 2, бұның орнына минус 0,1. 5 пенен минус 2-ні көбейтсем, минус 10, бөлінген минус 0,1. Минус пенен минус қысқартылады, 10-ды біз 0,1-ге бөлеміз, яғни 100 болады. Келесі екіншісі. 9 с квадрат минус 4 б квадрат бөлінген 18 с квадрат минус 12 б с. Мына жерде 9 дегеніміз 3-тің квадраты, яғни 3-тің квадраты с-ның квадраты. Сондықтан біз 3 с-ның квадраты деп осылай жасақ болады. Минус 4 дегеніміз 2-нің квадраты. 2-нің квадраты б-ның квадраты. Біз оны 2 б-ның квадраты деп міне осылай жазаламыз. Ал енді бөлімінен 18 бен 12 екеуде 6-ға бөлінетіндіктен біз жақшаның алдына 6-ны шығарамыз. Тағы екеуінде де с бар болғандықтан жақшаның алдына с-ны шығарамыз. 18-ді 6-ға бөлсем 3, с квадраттың 1 с-сы шығады, жақшаның ішінде 1 с қалады. Минус 12-ні 6-ға бөлсем 2 б тең. Бөлшектің алымында жеке-жеке квадрат бар, и ортасы минус. Бұл бізде формула болады. 3 с минус 2 б, келесі плюс пене 3 с плюс 2 б. Бөлімінде 6 с бар, 3 с минус 2 б бар. Бұл екеуі қысқартылады, сонда бізде қалады 3 с қосылған 2 б, бөлінген 6 с. Ал енді біз қайтеміз. Бұның орнына 0-нан 5-ті қоямыз, сының орнына 3-тен 2-ні қоямыз. Тең болады. Тасқан жоғары көтерейік. 3 көбейту, сының орнына 3-тен 2-ні қоямыз. Қосылған 2 көбейту, бұның орнына 0-нан 5-ті қоямыз. 6 көбейту, сының орнына 3-тен 2-ні қоямыз. 3-пенен 3 қысқарады, сонда 2 қосылған 2 менен 0-нан 5-ті көбейтетін болсам, 1 болады. 6 менен 3-ті 3-ке қысқартамыз. 3-ті 3-ке қысқартсақ 1, 6-ны 3-ке қысқартсақ 2. 2 менен 2-ні көбейтсем 4. Яғни 4-те 3. Бұл міне осылай шығарамыз. Өте оңай есеп. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп, комментария қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.